Елдегі инвестициялық ахуалды одан әрі жақсарту үшін ұлттық цифрлық платформа әзірленді. Жаңа ақпараттық жүйе премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Склярдың төрағалығымен өткен жиында таныстырылды. Бұл жоба мемлекеттік органдармен, квазимемлекеттік секторларға, қаржы институттармен, кәсіпкерлерге ортақ әрі тиімді дейді мамандар. Платформа көптеген процесті жеңілдетіп қана қоймай, олардың ашықтығын қамтамасыз етпек. Роман Скляр мемлекеттік органдарға платформаны іске қосуды жеделдету және жүйеге инвестициялық жобалар бойынша барлық деректі енгізуді тапсырды. Ол біріншіден инвестициялық жобаларды іске асырудың барлық кезеңдерінің онлайн мониторингі, екіншіден мемлекеттік органдар мен әкімдіктердің инвестицияларға өтінім беру автоматтандыру, үшіншіден инвесторлар тарапынан инвестициялық жобаларды іске асыруға өтінім беруді автоматтандыру. Бұдан басқа платформа арқылы инвесторлар онлайн режимде бірқатар мемлекеттік қызметтерді ала алады.